Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Атқан таңға ақ тілек бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Заманбек Жасұлан және де менің әріптесім Еркеназ Айтқожа. Арайлап атқан таңдарыңыз тек қана жақсы жаңалықтарға толы болсын. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың кезекті саны өте ерекше болмақ. Мұхтар Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына орай Семей қаласының Абай атындағы театрына біз бүгін арнайы шығарылым жасау үшін келіп тұрмыз. Бұнда Мұхтар Әуезовтің Қаракөз спектаклі қойылмақ. Спектакльден үзіндіні тамашалаңыздар. Kurban, kınadı kursun bozban.
Sen bu günde erkesin. Tanığı bızılmaz. Aydın soğudun aqısı. Köngülge jaqsa otırdın. Jaqmasa iştin. Kettin. Olayağım sal. Басым аман. Өзім жасым. Ағайының аялаған баласын. Бақпақ жалда орының үйірінде қалың досам біремін. Қыз, қыздарыңыз. Думан той. Тек сонда да менде арман бар. Қара қыз. Мен ұқпадым. Қара көз. Мінезімен тұсау салып тұр ғой маған. Қара көз. Көңілімді ала алмасаңыз, қарамасаңыз қабағыма. Мені құшпайсыз. Маған берген малыңызды құшасыз. Не дедің? Көңілімді ала алмаса, қарамасаң қабағыма. Мені құшпайсың. Қарайсың. Маған берген малыңды құшасың. Мен зорлап құшам деп келдім бе? Өз жарымды? Айған бар сүннеті. Сұлуды сүйу. Айған бар сүннеті. Сұлуды. Сұлуды. Әрсен! Қадаш! Бәсе, біз ерлі зайыпты, ермен жарбылсақ, ортағым еспеді, мұндайлық шара жаза дерді. Тек жазықты сіз демесіз, мен демеспін, дерттің шыны сондағым. Қара көз, бірақ сен тілемеген жай болса, оны айтуға қай ауыздың жөні бар? Оныңыз рас. Мен тұсаулы болғандығым үшін күйікті болсам қайтейін. Ойпырай. Не деген сен қара көз? Бұлай болғанда, біз ақ тілек, ақ бата, жасықсыз атана қосқан жас сайыптар емес. Сонымен бұғауда айдау жазадағы сорлар екеміз. Осы мен айтпа. Сіздің адамшылдығыңыз маған сонша ерік береді. Осылай сөйлетіп тұрғаныңызда мен өлерде ұялтады. Жанымды жегенде қапай қайғыға салады. Міне,
Мен өз алдыңызда бар сырым, бар шыным мен аян болып тұрғаным осы. Сұрадыңыз, айтпасқа малым жоқ. Мен шын дерттімін. Ару, қарагөз. Сені мен де шерменден қазақ баласы білмеген. Көрмегенде бұл. Бірақ енді мен жетер жеріме жеттім. Сен менің адал тілі, ақ бата қосқан жарымсың. Сол жетті, болды. Міне. Енді шектен аспайды. Бұлар майсар мұршам қалған жоқ. Енді тек сынарым ғана қалды. Сырымға ой қыры бар ма? Кеше келдім, бүгін кеттім деймін. Сөйле, сөйле. Менің қайқым сол. Аты түсі бейліксіз болса да, бақ талай асқан дұшпан бар. Қарагөздің елінде ер жалындаған ақын, салтанатты салқыным өз елінде оны тентек десе де, ол сұлудың албастысы. Жет атаға жетпей, қыз алысар бұлар емес. Бұл елде қарагөздің сырымнан асқан теңі жоқ. Сұңқарын қарға шықпаса, арғымақ жабы болмаса, қара көздей бәйтеректің басын шалар қанат қияр жоқ. Мен мәнісін білмедім. Өзге біреуді айтпасаң, сырым деудің орны жоқ. Сырым демеймін. Қара көздей тектіге. Азба, тек сыры шығын берік ұстар. Аляк, аляк арланын басар. Ақбала! Ақбала! Қарагөз! Ай, Қарагөз! Ұшығыңа жеткізбеген бір баласың ғой әйтеуір, а? Наршаны, мен сүнбеді дегенді жұртқа не деп айтарымды білмеймін. Ақбала, ақбала, білмейм,
Bilmeyim şıra. Tek... Tek tümün özüm bil. Ye. Karagöz. Özüm bil. Akbalada. Jılım jok boylarında. Mükül. Varsız sonda. Karagöz. Karagöz. Körmesin dedi. Zavallı şartta jıdırdı. Niye bulamayın? Karagöz. Сонда Наршада айып жоқ демексің бе? Наршаның өз басында шынымды айтам. Әлі мен айыптар сұмсымдық мінез көргенім жоқ. Не дейсің сен? Не дейсің сен, Қарагөз? Қайтып қана, қандай ғана отқа өртеп тұрғаныңды білемісің сен мені? Олай деме жаным сырым. Менің бар дүниеден бөліп жарылғаным. Бір ғана сен өзіңсің. Қандай азап көрсем де. Қайғыда тебіреніме жүрсем де, жүрегімнің түбінде өшпес бір сәуле бар. Сөнбес күнім, өзіңсің сырым. Наршаны кінәламаймын.
Бұл мен өзгеше бір момындық. Жуастық майдалығы мен тұсағандай болады. Мен бұл шаққа дейін сағынған сырым. Мен сені үнемі көрем. Үнемі? Далада, ауылда, қара түнде, елсізде, әрбір салған әнімде, таққан күйімде. Ұдайы көз алдында өзіңсің, қарайсында тұрасың, солайсың сен. Ару, қара көз. Есе сырым, сен осындай болмаса, мен мұндай зарлық болар мен. Мен сені қара түнде, ақ боранда, қатер үстінде ажалдан айырғанда, адасқан даланнан тапқанда, енді айырылмас бол, тауысып көрдің. Маған да, сен болмасаң басқа кісінің басы қайғы болар ма, сырым? Лағнет. Лағнет болсын. Лағнет болсын сол қызықсымақ, сауықсымағыңа. Лағнет болсын. Қостадым. Қостадым жаным мен үріккен зарымды. Лағнет. Лағнет болғыр сорбата. Ендеше, қаңғыманың алда. Осы түннен басталсын. Шоқжан. Атама. Сен ертең мені сатқан жерге келесің. Тіпті мені барар жеріме де апарып саласың. Әйтпесе бір емес, екі өлген. Мені сен апарып салмасаң, көзім жасым кім тияр? Қайғылы басым кім сүйер сырым? Тілеймін жаным. Олай болса, жәрі, қарағым-ай, өсерде неге тудың? Неге тудың? Тумағы басым. Неге тудым алтын шатам өсерді? Неге тудым алтын шатам өсерді? Неге тудым? Ертең той. Айтылатын жар-жар. Жоқ, жарапазан. Е, жарапазан. Сырым, мені сен жеңдің. Сен биледің. Дүниеге тоқтау жоқ, тойымсыз еттің. Енді адасқаның бетінен жарылғасын. Бізді жаман ниет қосқан жоқ. Мен саған еремін сырым. Қарагөз спектаклі біздің театрда мамыр айында премьерасы өтті. Қарагөз спектаклін Қазақстанның халық әртісі Ерсайын Төлеубай қойды. Бұл спектакль Мұхтар Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына арнап қойылған спектакль. Енді сол қарагөз спектаклімен биыл маусымыздың шымылдығын ашпақшымын. Енді бұл қарагөз спектаклінде мен Мүржан рөлін сомдаймын. Сонымен қоса біздің барлық театр әртістері осы спектакль қойылымында көре аласыздар. Енді биыл 88 жыл театрдың маусымы, Абай атындағы Қазақ музыкалық драма театры. Құрметті семейліктерде осы 42 айының 16-сы күні кешкі сағат 5-те қарагөз спектаклімен ашамыз. Келіңіздер дейміз құрметті көрермендерге. Жақсы демалып қайтуларына тілектеспіз. Барымызды саламыз халық үшін. Бір айдай дайындалдық. Қазақстанның халық әртісі Ерсайын Төлеубай деген Алматыдан режиссер келіп, бір ай көлемінде осы классиканы биыл заманауи сахналап қойып кетті.
жақсы сәтті шыққан секілді халықтың тыңдарманның айтуына қарағанда. Сондықтан енді маусымның ашылуына Семей халқын шақырамыз. Қазір жұмыстамыз, дайындық болып жатыр. Сәттілік тілеймін әріптестеріме, коллективіме, бәрі жақсы болсын. Осымен атқан таңғы ақ тілек бағдарламасының кезекті саны өз соңына жетті. Қош сау болыңыздар.